Атова шоу. Атова шоу. Атова шоу. Атова телеканал, да. Атова шоу. Айгүл апа, енді келін еледе бір қаттырақ сұрауларға өтеміз. Сіз Денвер мен айттыңыз. Алжаспасам, сол Ташкенттегі қайсыдыр байрамда айтып шыққаныңызды біз көрдік. Жеке менің өзім бәр беріп санап барасам, 20 тактке дейін деміңіз жеткен. 21, емесе 22. Анық есімде жоқ. Бірақ 20-дан өткен. Дегенменен, бірақ сол дөретушіліктегі өзіңіздің кәсіптестеріңіздің арасында сондай бір дәбі естіп қалғанмын. Жанлы айтқанда жете алмас еді ол. 21 тактке дейін өйтіп соза алмас еді деген. Енді бұл қалай? Ол инсайлардың қызғанышы ма? Ямаса бұл жерде ямаса өсек сөз бе? Ямаса ақиқатқа жақын ба? Қалай жоқ бер аласыз? Енді қыдырнес. Хамисан бар шығар? Хамис де бар шығар. Енді білес ба? Денбермес қосықты айтқаман. Атаки бір неше мамлекетлерге де бар айтқаман, себебі со Өзбекстанда гастроль болатын болсам, басқа да бір мамлекетлерге шетке шығатын болса, қарғапақ номер алып кететін еді, көбінесе мен баратын едім. Енді көбінесе емес, енді 100% десем ғам, кейінгі гастрольді, кейінгі, міне. Кейінгі 5-7 жылықта, со егер қандай да бір басқа мамлекетлерге шыққан болса, тек мен баратын едім. Сол жерде енді қарғалпақша қосқайту керек, нағыз қарғалпақша қосқайту керек та. Вау дейтін бір қосқайту керек, сол үшін Денберместі айттыратын еді. Енді өзіңіз білесілер, кейбір уақытлары концертлеріміз фонограмма болады, кейбір уақытлары сондай жалы хауазда болады. Енді не алды десем екен, неге, мәселен, жақынан бері Ташкентте сондай бір ажайып оркестр бар. Камал Адин Орынбаев башылығында, білесіз, ректор консерватория, Өзбекстан мемлекеттік консерваторияның өзі ректоры, және ажайып дирижер. Камал Адин Орынбаевтың өзінің сол жасылар несі бар, оркестр бар. Сол оркестрге сол Денберместі неткен, салған. Әмде, сондай президентлерінің келуіне, сондай бір приемларға шақырған Айгүл апа, сол Денберместі айтасыз, біздер оркестрге салып қойыппыз оны деп. Бір естіп қарасам, сондай әжайып. Оркестрда шерткен басқаша естілеткен. Халық сазар оркестрінде әм шертілген, ансамбльде әм шертілген, лекін симфониялық оркестрда шерткенде Денбермест басқаша көріністе болатын. Маңызды ұнады, хамде сол симфонический оркестрмен, қазір мәселен мен сол Ташкентке баратын болсам, сол жақтың оркестрмен сол Денберместі айту жүрпен, бұл жаңа хауазда болады. Бұндай концертлерде фонограмма болмайды. Мен енді не қылсам екен, тур айталаман, мақтанбам айталаман, неше бір елдердің патшаларының алдында Денберместі сол симфониялық оркестрменен жаңа хауазда айтқанмын. Жеке менің өзімде ешқандай күмән жоқ, себебі мен қаншама концертлерді сіздің оркестрмен жанлы айтқаларыңыздың куәсі болдым. Менің өзім. Рахмет. Өнерде дос болмайды деген ғой естіп қалдым. Жеке менің өзім белі оның бір тастығын таба қоймадым, себебі мен өнерге қатты бір араласып ішіне кіріп кете қоймадым. Сол үшін сіз өнерде қаншама жыл жүрген инсан сипатында сіздің пікіріңізді білсек, өнерде дос болмайды деген қаншалық дұрыс, қаншалық қате? Қате. Хам дұрыс. Айтайын ба, қандай екен? Ол адамға байланысты. Егер адамның іші тар болса, ол көре алмайтын болса, ол өмірде сондай адам да? Ол өнерде болсын, өмірде болсын, басқа да достықта болсын, ол адам сондай болып келе береді. Еш уақытта іші тар адам, хам яқта, хам жерде іші тар адам. Бәлкім менімен көрермендер қосылмас пікіріңізге. Бәлкім менің пікіріме қосылмас, лекін бұл менің жеке пікірім. Егер инсан қызғаншақ болса, ішінен әуелден
Ол шарт емес, ол өнер деме басқа жақтан. Соңында, мәселен мен өзімнің сол өнерді тапқан досларым көп шыда. Әжайып ынсарлармен дос болғаман, досларым бар. И мен бұл ғапыңызге бұл жерде қосылмаймын. Дос жоқ деген, дос арта алмаймыз деген. Яқ. Оны адамның алдын айтқанды тәрбиясына келіп шығады. Ілімінен, білімінен келіп шығады, мәдениетлігінен келіп шығады деп ойлаймын. Қаншалы адам ілімлі болса, білімлі, қаншалы мәдениетлі, жаңағы көргенлі дейді ғой біздің қарғалпақта, көргенлі инсан болса, кеңпейілі инсан болса ешқандай бұл өнерде дос болмау деген нәрсе болмайды. Мен өзім енді, менің досларым көп шыдан өнерде. А енді дос болмайтын болса, сол мен ойлаймын, тек қана эгоист адам. Маса жұлдызлыққа бір шатылған адам деп ойлаймын. Себебі сол жерде аз айтып өткім келеді. Ташкентке барған кезде біздер көп енді үлкен белгілі ұстаз артистлермен біргелікте сахнаға шығамыз. Сол жерде өзіңіз білесіз, Өзбекстан халық артисті, Өзбекстан қаһарманы Нәжат апай Юльчиеваны танисыз. Оны енді бүткіл дүние таниды. Сол инсан өзінің сондай енді әйел адамда дөрекші тәрепте сол қаһарман болған адам жоқ. Сол бірінші әйел адам. Сол дәрежеде болуына қарамастан, сол инсан шүдді өзін апай тұтады. Біздер барсақ сол біздерменен, сіз барсаңыз сізбенен қосылып, бияқлар барса бияқлармен қосылып, сол дәрежеде сөйлесіп, мұнайын болып, сіздің құрметіңізді орнына қойып, сол инсанмен барсам, сол инсаннан әр дайым мен сабақ аламын. Сол инсанмен көп сөйлесем мен и көп жүремін. Егер мен Инстаграм тармақларымда көретін болсаңыз, историяларымда сол инсанды көп қоямын бірге жүргенімізді. Себебі көп көрген, көп елдерді көрген, көп халықты, көп сахнаны көрген, көп патшаларды көрген инсан, көп сыйларды алған инсан, лекін жүді апай. Ал енді өзіңіз білесіздер, әр қилы адамлар болады, жаңа-жаңа шығып жатқан, не болмаса енді белгілі болған, жақсы хауазан болу мүмкін, талантлы инсан болу мүмкін, лекін қандай да 5 жыл болсын, 7 жыл болсын жаңа шығып жатқан инсанлардың енді жүді өзі аспанда сезіледі та, соларға қарап, мен ойлаймын да, әне көргенлі адам, әне мәдениетлі адам, әне ілімлі, білімлі адам, әне содан өрнек алуға болады. А енді ана адамға қарасам, не қылсам екен, күлкім келеді. Жаным ашиды расын айтқан кезде. Егер біздің қарғалпақтан шықса, ондай қызлар, жігітлер де жаным ашиды. Себебі неге біздің қарғалпақ өзі халқымыз азғантай да, мүлетіміз енді азғантаймыз. Лекін соның ішінен талант шықса да, неге мынандай болып шығады? Неге ол талант болғаннан кейін басқа жағынан сондай бір кеулі пак, сондай бір жұқар бір дәрежедегі инсан болмайды. Не үшін оның қосығы өзі жақсы, қосығы жақсы, дөрекілігі жақсы, лекін как инсан сипатында ол о дәрежеде емес. Менің мәселен соған жаным ашиды. Соңында мен айтар едім да, қандай сахнаға шықпаң, кімдердің алдында айтпаң, қандай хауазға ие болмаңыз, сіз һәм оқта өзіңізді жойтпасаңыз да, ол сізге және де сізді байытады, сізге адамлардың көзқарасы өседі деп ойлаймын. Қазір сіз айтып отқаныңыздан менде сондай бір пікір пайда болды. Яғни инсанның танылуы, көтерілуі бұл талантына байланысты. Ал көтерілгеннен кейін сол дәрежені ұстап қалу өзінің пейіліне, тәрбиесіне, іліміне байланысты. Әлбетте, әлбетте. Енді сіз айтып отқаныңыздан ұлымалық ата-бабадан қалған кеп, мейуі біткен сайын ағаш төменшік. Сондай кеп бар. Сол. Және Шыңғыс Айтматовтың сондай сөзі бар екен, белесуде атлардан үлгі алу керек деп. Себебі олар тек қана озуға әрекет етеді, қасындағы атларды шалуға емес деген. Яғни адамлар белдескен уақытта шалуға да әрекет етеді олары бар. Айгүл апа, бізде сондай бір сұрау бар еді, бірақ күні менеңгі берген жауапларыңыздан бұл сұраудың да жауабы келіп шыққандай, бірақ сонда да бір толықтырып өтуіңізді сұраймыз. Не үшін соңғы уақытлар авторлық қосықтарыңыз шығудың аз? Дұрыс айтасыз.
Улума, соңғы уақытлар емес, қыдар неяс, мен айтуыма болады. Улума менің дөретушілігімде авторлық қосқыларымас. Жда, саналы. Саным-саным-саным шықсақ болады. Енді, білес ба, енді қазір композиторлар десем, оларға сөз тип кетеді. Лекін дегенмен мен айтқым келеді. Мен қалер едім, мәселен, композитор болса, менің дауысыма арнап жазылған қосық болса, менің дауыс диапазоныма, дауыс тембріма, менің өзіме арналып, менің мәселен характерыма, Айгүл Надырова болсам, соған жарасады деп жазатұрған композитор жоқ. Енді қапа болмасын композиторлар, мәселен, мен неше жылдан бері сахнаға шықсам, маған еле ондай қосық деп жазылып берген қосық жоқ. Екін, жақын арада өткен жылы маған Джамиль Чашимов деген жас композиторымыз бар, шыда бір талантлы. Сол композитор маған, соған мен Ташкенттің бұйрығыменен Тумарис қосығын заказ еткенмен. Сол Тумарис қосығы маған шыда ұнады. Бұл менің диапазоныма, менің характерыма, менің дауыс тембрыма тур келеді, он қосық болып шықты. Енді ол Джамиль, ол консерваторияда композиторский факультет бітірген, ол профессиональный композитор болғаннан кейін, осы менің қамесу дауысларым нелерімді инабатқа алып, маған ұсы қосық жазғаннан кейін, маған болмасы түскен. И ұсы қосық ұнайды маған. Және менде Айжамал Төремұратова деген композитор қызымыз бар, достымыз. Айжамалдың сол бір екі қосығы бар, мен үшін жазылған отан ақында. Бұл қыз маған көбінесе сол отан ақында, қаял ақында жазғанда жақсы көреді, маған ұнайды. Сол үшін мен сол Айжамал Төремұратованам сол белгілеп кеткім келеді. Басқа неде мен композиторларымыз жаза алмайды деп айтпаймын, неге тұрмын, мен үшін жазбайды. Білмеймін. Хамеде мені жақсы көре бермейді ұқсай. Сондай. Естік Тумаристі. Не үшін? Мен көпшілік халықтан бұрын естемен, себебі мен болып отырған концертлердің дерлі 80%-ында мен қатынасамын. Дұрыс. Енді дөретушілікке келіп тоқталдық қой. Сізде бір жаңалық болып отырып еді. Яғни сол эстрадамыздың жұлдызы ұстаз ағамыз Шыраз Нұрадиновпенен бір-екі дуэт қосулар атқарылды, иә, клипменен алжас басам. Дұрыс. Не үшін ол дөретушілік дауам етпей қалды? Неге дуэтіміз бар? Лекін енді білесіз ба, қыдар неяс? Шыраз эстрада қосқышысы, көбірек шоу концертлерді көбірек жүреді. Одан кейін бәрбірім, әрбір қосқышының наны тойлардан, тойтамашалардан, дұрыс ба? Менің жолым сәл басқашалау. Мен көбінесе мемлекеттік концертлерді жүремен, мен көбінесе өзім жұмысларымен жүремен, гастрольмен жүремен. Соңында біздер көп уақыт бірге бола алмаймыз. Лекін айтып атқан қосыларымыз бар. Халық енді біздердің сол бір-екі қосыларымыз біледі. Лекін Шыраз Нұрадиновпен айтқан біздерде бір 5-6 қосыларымыз бар. Біргелікте айтқан. Соңында кейінгі уақытлары бәрбірам қосқышының наны көбінесе сол той тамашалардан болғаннан кейін Шыраз дуэтке енді өзіне басқа қосқышыны алып, қазір дуэт айтып отыр, енді соны сұрай жақсы қой мен. Нет, енді Шыраз, оның мен Шыраз әлбетте Айгүл бұның менен біздер дуэт тосып қалды, біздер айтпаймыз деген емес, біздер сол дуэтімізді айта береміз. Деп айтқан болғаны. Демек, түсініклі болды. Сіз Шыраз Нұрадиновпен біргелікті той аралап, тойға шығып жүре алмайсыз. Хит болған жағдайда қосқылар. Сол үшін ол бәрбір соған бейімлестіріп, әзір оқта дөретушілік істеп атыпты. Шыраз бір-екі марте көрген соған ұрынып та, тойларға апарып бардым бір-екі тойларына. Лекін, енді оған той көп келеді. Оған месіне мен бар алмаймын. Ол айтатын еді, Айгүл менен сұрайды, дөет дашыңыз бар ғой, Айгүл бар ғой, сон әкелі алмайыз ба, енді сонда дөет бұл айтасыз, соған сөзің құсы өтпейді ма, деп. Шыраздың айтқан өзінің әпі, неге әп келмейсіз, деп. Мен көп қиын айт дейді, мен сұ қиналып қаламан дейді, деп.
сол кезде айтқан Шыраз, білесіз ғой, мен әуелден сізге айтқанмын, сізге енді дуэт болып айтқанда, мен сізбен тойға барып жүремін деп айтпағанмын да, мен бәрібір Шыраздың маған бірінші берген дуэті ол өзі жеке концерт қойып атқан кезде, дуэтін сол кезде берді, менің дуэтім бар еді, Гүлнигар айту керек еді деген. Сол жерде айтып өтім керек, арманымды қосып Гүлнигар айтуым керек еді. Біргелікті айтуымыз керек еді, лекін сол қандай да бір себептерге Гүлнигар айтпайтын болып қалды. Сол кезде бір концертінен бір хапте қалған кезде маған звонок етіп, мен ол кезде Шыразбен еш тек салам-салам болса, ешқандай жақын танысып емес едім. Сол бір апте қалған кезде звонок етіп, сондай-сондай қосығым бар еді, Гүлнигар айта алмайтын болып тұрды, сіз айта аласыз ба, мен ертең концертім бар. Көріп тұрған концерт бар екен, себебі әм жерде афишалар бар да. Майлы дедім, бір тыңлап көрейін, тыңлап көрсем, сондай ғана бір кішігірім ғана, мазалы ғана бір қосық екен, сіз айта аласыз ба. Лекін Шыраз әрдайым айтады, Айгүл, сіз ана халық қосқыларды бақырып айтасыз ғой, ана опера қосқыларды бақырып айтасыз, ондай даусыңыз керек емес, маған сіздің тек қана мазалы кішкентай сыбырлап айтатын даусыңыз керек деп. Сол записке барған кезде сол қасымда тұрып, еле де әстен айтың, еле де пәсілеу айтың, еле де сыбырлап, маған умуман сыбырлап айтып беріңізші деген. Сөйтіп сыбырлап айтып беріп, сондай сол даусыларыңыз тура келген, сөйтіп дуэт болып кеткенбіз біздер. Бір-екі дуэтіміз бар. Демек, жауап түсініклі боласы әмесіне алып келгенде, енді ең соңғы сұрау себеп көрсетуімізді уақыт шамаласып жатты. Біз көрсетуіміз басында Өзбекстан Республикасына қызмет көрсеткен артист дедік, әм Дослик ордені иесі дедік. Енді деген менен арасында да қызметіңіз бір қанша айтып отырмыз, өзіңіз айтып отырсыз, 1999 жылдан басылып педагог сұпатында, әм бер жағында дөрілтушен сұпатында да қызмет етіп кеатырсыз. Не үшін Қарақалпақстан қызмет көрсеткен артист атағын алу үшін сіздің минутларыңыз жеткілікті емес пе? Енді Қыдырнияз, ол сұрауды маған емес шығар, енді бұл сұрауды басқа жаққа беру керек шығар. Білмедім, енді қайда мен, қандай қызмет қылу керек? Мәселен, мен сол елімізде болып отырған көпшілік, сол не дейміз, мемлекеттік концерттердің барлығында қатынасып келемін. 100% болмағанмен, сол 80%-мен қатынасамын. 100% қатынасар ем, но лекін 20% мен бәрбіра басқа жақта жүремін. Енді беру-бермеу менің қолымда емес ол. Әлбетте бәрбіра, білесіз ба, басқа жаққа барған кезде, мәселен, сол Ташкентке барған кезде, оларам көп инсалар жаңа, сіз жаңа алжасқандай, басында айтып едіңіз, Қарақалпақстаннан Өзбекстанға қызмет көрсеткен артист деп. Көп инсалар сөйтіп ойлайды, себебі Өзбекстанда ғана кейін Қарақалпақстан бар деп ойлайды. Лекін Ташкентке барған кезде сондай сұрайды. Білесіз бе, соққа дейін 5-6 жылда сондай болды. Әтібар бермейді деймін онша. Қарақалпақстан болмағанмен Өзбекстанмын ғой деп ойлайды. Лекін Ташкентке барсам сондай айтып, сізде не дикторлар бола ма, мысалы басқа нелер бола ма, инсалар сұраған кезде Қарақалпақстан, ва Өзбекистан деген кезде нет, өйтіп айтпаң, себебі бұл мемлекеттік сыйлық, оны сен алмасаң алдым деп айту бұл қате, үлкен қате, саған берілмеген затты. Лекін сол кезде вай апа, сізді Қарақалпақ еу ма деген көп менде сондай болады. Енді сол жерде ұялып ұялып көрі, е Қарақалпақ жоқ, мен Өзбекстан дей берің дейтінім, қазірім сөйтіп айтамын. Сол жерде мені азғынтай не қыл десем екен, қапалау бола ма сәл да. Менде жоқ деген мәністе емес та, басқа жақта, басқа елге барсам, сол басқа, мәселен, сол Ташкентке барсам, сол адамлардың сізде жоқ па, өзіңіздің еліңіздің мұкафаты жоқ па деген зат, мен азғынтай қапаландырады ма, азғынтай ренжітеді ма. Жақсылығы жақын болсын дейміз. Әмде тез арада аласыз, менде сенім бар. Сенім бар болғанда не үшін, мен ешқандай бір фактілерді білмеймін. Бірақ дегенменен, қазіргі уақытта ағаларымыздың кеңшілігі жүді жақсы. Себебі, сол бір жылдың ішінде алдын бір санаулы әнсаларға беру тұғын болса, ол атақта бір жылдың ішінде әзір бір қанша әнсаларға сондай сыйлы атақларын беріп атырды. Бұйырса,
Бәлкім енді бірден халық артистіне өтіп кетеміз. Рахмет, рахмет. Жақсы ниет қыламыз. Хәм, сіз бұл атаққа әбден лайықсыз, хәм тез арада аласыз деген үміттеміз. Сізге ең басты тілегіміз сол қазіргі уақытта. Вай, үлкен жақсы тілек айттыңыз, себебі жылдың басында айттыңыз, сен көреміз жылдың ақырына дейін. Егер алып қасам, және өрген мұрат етіп, айтып едім, жылдың басында айгүл апа, көрдіңіз бе, алдыңыз деп. Мен уәли мен деп айтасыз енді. Бұйырса, арасы ойымды оқыдыңыз, себебі солай ойлап отырып едім. Бұйырса, сол атақты алғаннан кейінде сізді көрсетуімізге мұрат етеміз. Ойыңызда, мен хам уәлимін. Сіздің пікіріңізді оқып болпан. Екі жақтың болжам күші жүді жақсы болып тұрды әзір. Айгүл апа, соның менен енді көрсетуіміздің уақыты да шегараланған, сол үшін бізде уақытта жұмақланып отырды. Ал енді сөз соңында көрсету хақында пікірлер болса, және де ықылас пен тілегіңізге халқымызға деген тілектер болса, мархамат. Рахмет, ең әуелен бар сол сіздің мені сол көрсетуге мұрат еткеніңізге. Есімде бар, бір ай, екі ай болып еді. Өткен жылы мені сол концертте, қандай да бір концертте маған мұрат еттіңіз. Еуропа сондай келіп көрсетуге келіп кетің. Сол кезде ойлайтын едім, лекін сол уақытлар тым бір уақытымыз концертлерім көп еді, тығыз еді. Сондай бір басқа жаққа гастрольдерім көп еді. Соныменен бүгін не себеп екен? Жаңа жылда сол жаңа жылда сол көрсетуіңізге үлкен-үлкен табыстар тілеймін. Көрсетуіңіз кеңейе берсін, өрлей берсін, рейтингі көтеріле берсін, сіздің рейтингіңіз көтеріле берсін. Ертең мәселен сол, сіз қазір айтып отырсыз қой, мен қайсы қызды, қайсы инсанды шақыруды ойланып, таба алмай манам деп. Сол, сондай болғайда, сіздің көрсетуіңізге, хам, мен очередь болып, біз жазылып тұрғай қашан, біздерді қыдырнияз көрсетуіне тәклиф етеді деп. Сондай дәрежеде болғай, қалқыма енді амалық тыншылық деймен жылдың басы. Еліміз аман болғай, еліміз тыныш болғай, суымыз мол болғай, перзентлеріміз аман болғай, мәдениетіміз жоғары өрлей берсін. Басқа да тарауларымыз со еліміздегі бәршесі со өрлей берсін. Еліміз тыныш болса, әме тараулар өрлейді, мен ойлаймын. Еліміз тыныш болса, әме шаңырақ бақытлы тыныш жасайды. Соңында ең әуелі бар тыныштық тілеймін. Ата-аналарымыз алдымызда аман болғай, перзентлеріміз аман болғай. Енді көрсетуге және келетін болса, көрсетуге, әр бір көрсетуге келген кезде ойлайсаң, неше минут көрсетуіңіз, 40 минут емес, 1 сағат, ярым сағат деп келесең, не сөйлер екенсің деп, лекін әрдайым сол көрсетуді келген кезде сөйтіп ойласаң, көрсетудің қандай өткенін білмей қаласаң, мен ойлаймын, ол қызық көрсету болса ғана сондай болады. Егер ол көрсетуіңіз қызық болмаса, ол сол 20 минуттан өтіп бола қоймайды. Соңында менің пікірім, сол көрсетуіңіз үшін қызық, оны рауажландыру берсеңіз болады, үшін жақсы, қызықарлы, жасыларға да ұнайды, жас үлкендерге де, ортаң қатламға да ұнайды. Умуман, мен ойлаймын, сол қамы қатламды қамтитұғын көрсетуіңіз бар. Рахмет. Әуелі, жақсы пікіріңіз үшін рахмет, әмде бізге разылық білдіріп, уақытыңызды қиып көрсетуімізге келгеніңіз үшін АТВ телеканал атына және жеке өзімнің атынан мінеттаршылығымды білдіремін. Рахмет. Дөрөтушілігіңізге табыс тілейміз, әм ұстазылық қылуыда жасыларды тәрбие алып, тәлім беруде шаршамағайсыз, Алла сізге күш қуат берсін. Рахмет, сау болыңыз. Құрметлі АТВ телеканалы ықылас пендлері, мінекей бүгінде сіздерді қызықтырған біраз сұрауларға жауап ала алдық деген үміттеміз. Құрметлі АТВ телеканалы ықылас пендлері, бүгінде мінекей сіздерді қызықтырған біраз сұрауларға жауап ала алдық деген үміттеміз. Һәм осы тәрізде біз көрсетуімізді жұмақлаймыз. Ал көрсетуімізді түсіруде жақыннан жәрдем берген Эдисон ресторанына өз мінеттаршылығымызды білдіреміз. Алдағы уақытларда жақсы кейпиятта АТВ телеканалында көріскенше, қош, сау, саламат болын. АТВ телеканалында АТВ шоу.